Тағы да сәлеметсіздер ме? Менің есімім Тұрғын. Бізде бүгінгі сабақ табель толтырамыз, яғни адым состав пен тех персоналдардың табелін толтыруды сіздерге көрсетемін. Қараңыздар, біз табельді толтыру үшін қай разделға барамыз? Раздел труд и заработная плата. Осы жерден документы и табель учета времени деген бар. Осы табель учета времениді басамыз. Датаны алып тастаймыз и окей дейміз. Енді осы жерден біз добавить дегенді басамыз. Үстінде ақ лист болады, немесе мышканың оң жағын басып добавить десеңіздер болады. Енді біз датаны таңдаған кезде әрқашан айдың сонын таңдаймыз, яғни 31 май. И мынау жерде тоже майға өзгертеміз. Енді қараңыздар, бізде осы системада, мысалға, сіздерде кейбір организацияларда бухгалтер, потом делопроизводитель, барлығы тех персонал болып есептелінеді екен, лаборант деген сияқты. Ал бізде системада тех персонал тек санайды, который рабочий, уборщик деген сияқты должностьтарды. Сол үшін подразделенияны таңдамай, сіздер мына жерде мышканың оң жағын басып, добавить строку списком деген таңдайсыздар. Осы жерде добавить строку списком дегеннен кейін, осы жерден өзіңізге керекті сотрудниктарды таңдап аласыз. Мысалға, мына жерде завхоз, адым составта тұр. Бірінші снять выбор дейсіз. Сосын кейін өзіңізге керекті сотрудниктарды таңдап аласыз. Мысалға, көп организацияларда завуч толтырады, адымды. Мұғалімдермен бірге администраторды завуч толтырады. Сол үшін осылайынан белгілеп аламыз и готово дейміз. Неге түспеді қазір? Мына кісіде толып тұр ғой деймін, из-за этого түспей тұр. Қазір мен басқа нені алайыншы. Вот, осылайынан сіздерге барлық персоналдар түседі табельдарыңызға. Енді қараңыздар, мынау жерде, например, директор. Яғни бұл кісіде бір ставкамен пятидневка, бұның сағаттар қойылды. Потом, мысалға, мына жерде дефектологты алайық. Дефектологта тоже өзінің сағаттары пятидневкамен түсті. Потом қараңыздар, егер де больничный болатын болса, тогда больничныйда отдел кадры өзі толтырады. Ол сіздерге автоматом түседі. Мына жерде мысалға 5-нен бастап 13-не дейін больничный деп тұрады. Яғни ол күндерді система автоматом санамайды. Егер де қараңыздар, мысалға дефектология, сіздерде организацияларыңызда 2 дефектолог бар дейік. Егер де бір дефектолог больничныйға кетті, яғни сізге екінші дефектологқа замена сағатын қою керек болады. Ол үшін біз не істейміз? Мысалға, осы 5-нен бастап дейік, мысалға 5-нен бастап бізде бір дефектолог кетті больничныйға, и біз екінші дефектологқа замена сағатын береміз. Ол үшін вот 5 күнгі 8 сағат деп тұрғанға барамыз, мышканың оң жағын басамыз и показать детально дейміз. Осы жерде сіздерде міне явка на работу 8 сағат деп тұр. Енді мынау бос тұр ғой мына жер. Соны стрелканы астына түсірген кезде замена штата деген бар. Вот замена штат деп тұр. Осыған окей деп қоямыз. Содан кейін мынау жерге неше сағат соны таңдаймыз. Мысалға 4 сағат. И окей дейміз. Сол кезде бұл жерде өзі автоматом түсті.
яғни бұл кісіде өзінің 8 сағаты бар, және де тағы бір дефектологтың орнында жүрген замена 4 сағаты бар. Осылайынан каждый күнге қойып шығасыздар. Замена штата болса. Егер де ночь болса, ночьті да тоже солайынан показать детально дейсіз. И мына жерге ночьтің сағатын қоясыз. Мысалға 8 сағат дейінде болса, например, 4 сағат ночь деген сияқты. Ол в основном қарауылдарда болады, иә, сіздерде. Осылайынан барлығын қойып аламыз, потом нормировщикті таңдаймыз. Енді біз табельді толтырып болғаннан кейін сохранить дейміз. Сізде осылай пересчитать деп шығады. И да деп басасыздар. Енді қайтадан подням деген жаққа барамыз. И қайтадан сохранить, подписать дейміз. Сохранить и подписать дейміз. Вот, сіздерде подпис қойылды. Списоктан қарасаңыздар болады. Егер де сіздерде осы ақ жанып тұрса, значит сіздерде подпис қойылды. Енді қайтадан осыған кірейік. Егер де сіздерге, мысалға май айына, например, июньда сіздерге май айының табеліне корректировка жасау керек болады. Себебі, мысалға майдың 23-нен бастап осы дефектолог больничныйға кетіп қалды делге. Бірақ та сіздер оған толық сағатын қойып қойдыңыздар. Соны удержаниясын жасау керек. Және де больничный оны төлену керек, иә. Сол үшін біз не істейміз? Осы майдың табеліне барамыз, мышканың оң жағын басамыз и подготовить табель учета времени деген бар. Осыны таңдаймыз. Сол кезде, вот, бізде дефектолог шықты, иә. Сол кезде сізде кім больничныйда болды, сол адам өзі автоматом түседі сізге корректировка табель жасауға. Сол жерде мысалы 23-нен бастап ол кісі больничныйда болса, яғни оған Б деп тұрады, сосын кейін осындай тире тұрады и минус 4 сағат деп тұрады. Яғни сіз одан 4, то есть 8 сағат деп тұрады. Сіз минус 8 сағат деп қоясыз. Яғни оған больничный төленіп, май айындағы 8 сағаттың ақшасы ұстанып қалады. Корректировка табельді біз осылай жасаймыз. Сіздерге түсінікті ма? Ол табельді Excel қалай шығарып аламыз? Табельді Excel-ға шығару үшін қараңыздар. Мышканың оң жағын басамыз, отчет дейміз. Мышканың оң жағын басаңыздар, отчет деп тұрады. Осы отчетқа барамыз. И предварительный просмотр дегенге галочка қоямыз. И рабочая папка деген жерде сізге қай папкаға осы Excel варианты түсу керек. Соны таңдайсыз. И окей дейміз. Мына жерді қайтадан таңдап алу керек. Осы көк болып таңдалып тұру керек. Егер де сіздер таңдамасаңыздар, тогда ол сақтамайды табельді. И окей дейміз. Осылайынан сіздер көшіріп аласыздар, жақсы ма? Менде дәл осылай 0 болып шығып тұр, сол қайта переключиться бірдеме деді да, ақыр шыққан жоқ ештеңе. Шыққан жоқ па ештеңе? Қазір күте тұрмыз, тағы да қарайық. Просто табель учета времени мен көрдіңіз ба? Сіздің базаңызды айтыңызшы. 198-ші мектеп. Базаңызды айтыңызшы, код база қандай? Мен табель жасаған жоқпын әлі. Жасаған Просто жоқсыз ба? өзіме, жоқ, потом вот эти документы, например, біз толтырдық қой, классы, соларды шығаруға болады ма Excel-ге? Қазір. Категория. Иногда болады, Excel-ді скачать етпейді.
солай повторить, прервать деп тұрады. Тогда мүмкін сіздердің компьютерларыңызда старый Excel вариант болуы мүмкін. Сол моментте тоже скачать етпейді программа жаңағы Excel-ға. Вот мына жерде шықты, вот скачать етілді. Міне, осылайынан сіздерге шығады табелдарыңыз. Осы жерден если корректировка жасау керек болса, корректировка дегенде мына жерден сағаттарын өзгертпейсіздер, тек мына жерде директорды ма или кімді өзгерту керек болса, осы жерден корректировка жасайсыздар, а сағаттарына ештеңе істемейсіздер. Сіздерде потом автоматом өзі есептеп береді мына жерде. Неше сағат шықты, неше сағат, неше күн деген сияқты. Вот ночной қанша шықты деген сияқты. Сәлеметсіздер ме? Тұрғын, мен бағана 179-ші мектептен хабарласып едім. Менде табель жоқ болып кетті деп ше. Қайтадан жасауға менде фамилия вообще шықпай қалды. База айтыңызшы. Сіздің базаңызды айтыңызшы. 77-38. 77-38. Неге шықпай тұр? Менде мына фамилия деген графы вообще жоқ болып тұрды. 31 майды, 31 таңдайсыз, майды таңдайсыз. Оны жаздым ғой. Жоқ, енді системадан қайтадан жауып шығып, қайтадан кіріп көріңіз. Шығу керек. Сіз просто мына жерде должность, фамилияны былай мына жаққа может итеріп тастадыңыз, чтобы должностьті былай үлкейтіп. Солай болуы мүмкін. Соны қарап көріңіз. Тұрғын, саламатсыз ба? Маған көмек керек еді. Мен 178-ші мектептен едім. Мен табелдің бәрін дайындап қойдым. Бухгалтерге тарт десем, барлығы тартқан кезде менікі көрінбей тұр, педагогтардікі. 77-45. Мен осы кезде кіріп көріп не қылсам бола береді ма? Кіріп көріңіз я қазір. Педагогтардың табелі дейсіз ба? Иә, ақытшының табелін тартылып тұр, менің табелім тартпай тұр. Жіберсем қабылдамай тұр. Көрінбейді дейді да? Тұр ғой бір табел. Дұрыс қой, ол табел бар. Енді осыны мен подписать еттім ғой. Енді бухгалтер тартса, көрінбейді бухгалтерге. О кісі может труды и заработной платадан көріп отқан шығар, учет в образованияға кіріп қарасын деңіз. Қарасын, сіздерде рахмет. көрдіңіздер ма, мысалға жаңағы завучтар толтырасыздар ғой, сіздер учет в образованиеда сіздерде тек қана мұғалімдердің табелін толтырасыздар. Адым состав пен тех персоналдың табелін труды и заработной платаның ішіндегі табелден толтырасыздар. Сіздер екі разделға кіресіздер. Енді мен бухгалтерге жаңағы неге кір деп айтайын ба? Айтыңыз, табель тұр деңіз, иә. Учет в образованияға кірдіңіз деңіз. Соның ішінде мен табелім тұр деп айтыңыз. Жақсы, рахмет. Саламатсыз, сұрап жіберейін деп едім. Менде ана категория бар ғой. Мұғалімдердің жаңағы. Біз бүгін тек табельдарды оқытамыз. Просто содан өзгерте алмай отырмын да, кімнен кіріп өзгертемін деп сұрайын деген ғой. ОК-дан кіріп өзгертесіз өзіңіз. Қазір мен видео урок жіберемін, біз алдында сабақ болған. Иә, жақсы. Кімде қандай сұрақ бар? Матспа, сұрақ қойып жіберейін деп едім. Больничныйдағы, мысалы, адам больничныйға шықты. Мысалы, менің қарауылым больничныйға шықты да, и оның орнына, мысалы, басқа адам берді оған ше, сағатын, 0,5-ін берді. И оны совмещение анықтан жасай саламыз болды, я. Сосын яқтан кәдімгідей ручной бере береміз ғой, я. Сторож заменять етті ма? Совмещение жасауға или басқа ма? Басқа. Все тогда. Тогда совмещение деп береді, жаңағы сторожға кімге берілді соған. Сол кісі сізде екі табельный номермен түседі. Өзінің основной жұмысы и сторож болып тағы да бір табельный номермен түседі. Астына ма? Иә, астына. И сіз міндетті түрде айтыңыз, мысалы, нешесіне дейін кетті отпускқа. Отдел кадрға айтыңыз, что прекращение жасасын деп. Сол кезде сол кісінің отпускта болған аралықтағы күндерін ғана алады. Иә, рахмет. Сұрап жүрсек бола ма? Ше жаңағы техперсоналдарда за вредность бар ғой, туалет жуады, соның 50% деген ше. Оны доплатаны бухгалтер қояды. Бухгалтер қоя ма? Иә. Больничныйларды жаңағы больничныйды отдел кадр қояды, сосын кейін сіздерде өзі системада автоматом түседі.
Сосын біз ше жаңағы техперсоналды мысалы теріп аламыз ғой каждый раз, соның администратордың ішінде техперсоналдарды былай шығарып алуға болмай ма? Былай Немесе отдел кадрларыңызға айтсаңыз болады. Техперсоналды перевод жасап ауыстырсын админға деп, немесе админдағыларды техперсоналға перевод жасап ауыстырсын деп айтыңыздар. Оны только сол кісілер ғана істей алады. Замен сұрап жүрейікші, замен ше каждый күнге қоямыз ғой, 4 күн десек мысалы. Иә, 4 күн десе 4 күніне Біздің қасына 4 адамыз ғой, 4 күнде. иә, мышканың оң жағын басасыз да, показать детально деп, и замена штат дейсіз да, сосын 4 сағатын қойып шығасыз 4 күнге. Қарауылдың 80 сағат дейтін ба, сол ма? Иә, 80 сағат деген қалай қоямыз? 80 сағаты ше? Мысалға қараңызшы, например, сіздерде ночь 80 сағат, иә, осы айда. День қанша сағат? День неше сағат? День жалпы барлығы 14 сағат қой. Сол 8 сағат ночь, 6 сағат жаңа не день. 6-да 8. Жоқ, день общий неше болу керек? Общий 14 болады. 14 сағат. Жоқ, бір күнді айтып тұрсыз ғой. Мысалға жаңа 80 сағат ночь сияқты день неше сағат шығу керек? Bir айда неше сағат день шығу керек? 10 күн тұрады ғой, 10 күн тұрған кезде 60 сағат. 60 сағат па? Тогда сол айынан кәдімгідей фактически қойып шығасыз. Мышканың оң жағын басасыз мына жерде. 6-да дроп 8 деп қоясыз. Яғни 6 сағат день, 8 сағат ночь деп. Күніне ғана қойылады ол кезде, иә? Иә. Қай күндер шықты, сол күндерге қойып шығасыз. Біреу бір айда көп тұрады, біреу аз тұрады, ол кете бере ма сөйтіп? Иә, сол айынан қойып шығасыз ғой. Кімде қандай сағат соны? 10 күн, бір адамға 11 күн қойып кетеді. Иә, сол айынан қоясыз, аха. Сосын ше тағы сұрап жүретін анау бұрын каждый 11-де ше артына замечание жазатын жері бар ғой ше, мысалы бұйрығын бірдеңесін сондай керек емес сол жақта. Не бұйрыққа сүйеніп жазғанын. Жоқ, ештеңе жазбайсыз. Ондай керек емес. Жоқ. Егер де мысалға андай отпуск деген сияқты, либо без содержания деген сияқтылар болса, оны отдел кадр істейді, сізде өзі автомат түседі, оны потом ештеңе жазбайсыз, осындай деген сияқты. Просто сіздер толтырып бересіздер, болды. Өткен айлың табелін списоктан көреміз ғой, сол жақта шығып тұрады ғой бәрі, иә? Иә. Өткен ай дегенде фаворит майдан бастап істедіңіздер ғой, сіздер тек майдың табелін ғана толтырып бастайсыз. Жалпы деген ол мысалы. Иә. Вот списокқа барсаңыздар, осы жерге түсіп тұрады барлығы. Май айында отпускке шығып кеткендегі ОО деп қоя береміз ғой, шыққан күннен бастап. ОО деп қоймайсыз, оны егер отдел кадр оған приказ жасаса, сізде вот О деп өзі автоматын түседі, көрдіңіз ба? Аналар автоматын өзі түскендер. Иә. Сол айынан автоматын түседі сізге. Сіз тек қана сізге өзі 8 сағаты қойылады. Иә, егер де сізге табельға ешқандай корректировка жасау керек болмаса, тогда сіз сохранить, подписать деп жібере бересіз. И оны сізден дальше бухгалтер өзі расчетін жасайды. Бізде тұрған кезде 8 сағат шығады, мысалға отпуск қоя алмасақ, сол отправить етіп жібере береміз осында? Жоқ, отпускты қойып береді ғой сіздерге. Кім еді отдел кадр приказын жасап берсе, тогда өзі система сізге автоматом О деп есептейді. Бұрын администің кезінде автоматически отпуск болса өзі шығып тұратын тұғын. Иә, тоже солай ғой. Егер де отдел кадр жазып қойса, отпусктың приказын істеп қойса системада, тогда өзі сізге автоматом шығып тұрады отпуск күндер осылай. Түсетін күнде шығып тұрады сол кезде. Иә, түсетін күні шығып тұрады содан кейін. Осындай екен ғой, иә? Рахмет көп. Бір қайталап жүрсек тағы жақсы болар еді. Аха, жақсы. Басынан бастап. Жақсы. Саламатсыз ба, 7-ші мектептікін көріп жібересіз ба? Бізде табель вообще шықпай тұр. База айтыңызшы. 27-39-01-83. 98-де де шықпай тұр вообще администратор табель. Труд и заработная платаға кірдіңіздер, 27-39 7-ші мектеп. 01-83. Иә, 27-39. Аштым ғой дұрыс. Труд и заработная платаға кірдіңіз, документы и табель учет времениға кірдіңіз, иә? Иә. Датаны алып тастаймыз и окей дейміз. Енді мына жерде добавить дедіңіз үстінен. Басынан бастап айтасыз ба қайқа керетінін? Қараңыздар. Раздел учета, труд и заработная плата, документы, табель учета времени. Сіз қай жерден қарап тұрсыз? Шықпай тұр деп.
Хорошо. Сосын кейін мына жерде Шығып тұр сізде ғой. дата болады, сол датаны алып тастайсыз и окей деп басамыз. И Аха. үстінде міне добавить деген тұрады, немесе мышканың оң жағын бассаңыздар добавить деген бар. Енді мына жерде біз датасын таңдаймыз, яғни 31 майды қоямыз. Айдың соңғы күнін қоямыз, и мына жерде тоже майды таңдаймыз. Енді фамилия деп тұрған жерге мышканың оң жағын басамыз да добавить строки списком дейміз. Осы жер 198-ді көресіз ба? қазір снять выбор дейміз да, өзімізге керекті сотрудниктарды таңдап аламыз. Мысалы, адым состав болса, осы адым составты осы жерден. И готово дейміз. Сізде вот шығып тұр ғой барлығы. Хорошо. И мына жерде нормировщикті таңдайсыз, директорды таңдайсыз, и сохранить дейсіз. 2 рет сохранить ету керек. Қазір мен былай таңдай салайын. Вот, сохранить дедіңіздер, пересчитать деп шығады, соған да деп басасыздар. И қайтадан подням деген жаққа барамыз, и сохранить, подписать дейміз. Вот подпись. Сіздерде яғни табель дайын деген сөз. Енді өшіре салайын. 39 мектеп көресіз ба? Қазір 198 мектеп код база айтып жүріңізші. 77, 32. 77, 32. Сізде шығып тұр, а у меня только штатное расписание деген шығып тұр. Документтің ішінде сізде только штатное расписание ғана тұр ма? Иә. Сізге доступ берілмеген ғой. Иә, сізге доступ берілмеген тогда. Болды, дайын, енді кіріп көріңізші. 39 мектеп көресіз ба? Код база айтыңызшы. 27-47. Завуч кіре алмай отыр. Кіре алмай отырса, тогда чатқа жазыңыздар, сол жақтан доступ береміз. Сол жаздым ғой, жауап бермей отыр чат. Жақсы, қазір маған жазыңызшы личкама, сосын мен сізге доступ беремін. Сіз кім деп сақтап тұрасыз? Мен Торғынмын. Рахмет. Табельге подпись қоярда кім толтырады, сол қойма, подпись мысалға персонал толтырады. Директорды қоясыздар, директорды таңдаңыздар. Мұғалімдерге басқа күн оқытамыз, жақсы ма табельді? Бүгін емес, бүгін тек қана біз админдармен техперсоналдардың табелін үйренеміз. Мұғалімдерге Zoom сабақ ертең, либо послезавтра өткіземіз. Табель бойынша сұрақтарыңыз бар ма тағы да? Сапарды толтыру қалай болады, оны көрсете аласыз ба, әлде ол бөлек сабақ па? Жоқ, бүгін тек қана табельдар. Командировканы сіздерде адвокатор толтырады ғой. Иә. Админді бухгалтерлер толтыра ма, завучтар толтыра ма? Бұрын қалай толтырып жүрдіңіздер? Мысалы, кейбір мектептерде завучтар толтырады. Кейбір мектептерде завхоз ба или ахчы ма, солар толтырады. Бізде өзіміз толтырып жүрміз завучтар. Завуч, значит, сіздер толтырасыздар. Бухгалтерлар негізі табель толтырмайды ғой. Олар расчетін жасайды, болды. Госзакуп 50% бухгалтер қосады. Осы Zoom сақтала ма? Иә, сақтаймыз, сіздерге жібереміз. Чатқа жіберсеңіз. Бүгінгі сабақ бойынша негізі біз бүгін табель, иә, жақсы ма? Сондықтан да табельға байланысты сұрақтарыңыз болса, сол сұрақтарды қойыңыздар. Егер де сіздерде білмей жүрген сұрақтарыңыз болса, оны чатқа жазыңыздар. Біз сіздерге сіздердің сұраныстарыңызға қарап, сосын Zoom сабақтарын өткізетін боламыз. Тұрғын, мен 198-ге кірдім жаңа табельге. Уақытта Байменова Салтанат деп шығып тұр біздің ахатшы. Мен вообще ештеңе істей алмай тұрмын. Қалайнам? Енді добавить деп бассаңызшы. Үстінен добавить десеңші ақ листпен.
табель өшіп қалса қайтадан восстановить жасай алмайсыздар. Сондықтан да мұқият бірден сақтап отырыңыздар. Потом қараңыздар, мысалға табельді толтырып жатасыздар, иә. Бағана бізде бір кісіде болды ғой, бүкіл табелін толтырып қойған, бірақ системаны сол бойы ашық күйінде қалдырып кеткен, сақтамаған, потом ештеңе сақтап подпись қоймаған. Сол үшін мысалға сіз даже жарты сағаттан кейін, 45 минуттан кейін де системада жұмыс істемей отырсаңыз, система сізді автоматом базадан шығарып тастайды. Сол кезде сізде табель ештеңен сақталмай қалады. Сондықтан да міндетті түрде бір 10 минутқа болсын, 15 минутқа болсын жұмысыңызды тастап шығып кететін болсаңыз, міндетті түрде хотя бы сохранить етіп кетіңіз. Сохранить еткенде 2 рет сақтайсыздар. Содан кейін келгеннен кейін дальше изменить дегенді басасыз да, өзіңіздің жұмысыңызды жалғастыра бересіз. Сондықтан да базаны осылай ашып қалдырып кетпеңіздер. Өйткені база автомат системаны полностью жауып тастайды. Менде нету доступа деп тұр орған. Сіз маған AnyDesk жіберіңізші қазір. Мен сізге AnyDeskпен қосылып кіріп беремін. Көріп беремін, то есть. Иә, қазір жіберемін. Бірақ қазір Zoom сабағы аяқталғаннан кейін қосыламын, жақсы ма? Иә, хорошо. Тағы кімде қандай сұрақ бар табель бойынша? Сақтауды көрсетіп жібересіз ба, жаңағы подписать етуші 2 рет істейді дедіңіз ба? Иә, мысалы қараңыздар, табель учета времени, иә. Қайтадан вот жасап жатырмыз. Міне добавить дегенді басамыз. Енді мына жерден майдың датасын таңдаймыз. И майды таңдаймыз. Енді мына жерден нормировщик таңдаймыз. Директорды таңдайсыздар. Окей деп. Енді вот үстінде сохранить деп тұрады. Енді сізге пересчитать деп шығады. Соған да деп басасыз. Енді подням дегенге барасыз. Мына жерде көбісінде сұрақ болады. Неге мынау 2 рет көрсетіп кетті, 2 адам болып кетті деп. Сіздер мынау подням деген жағына қараңыздар. Подням. Енді қайтадан сохранить етеміз и подпись қоямыз. Списокқа барсаңыздар, егер де сары жанып тұрса, значит сізде сіз табельді толығымен аяқтамадыңыз деген сөз. Сол үшін міндетті түрде подпись қойыңыздар. Егер де сіздер подпись қоймасаңыздар, тогда бухгалтер өз жағына расчетін жасай алмайды. Сол үшін списокта міндетті түрде сіздің документіңіз осындай ақ болып тұру керек. Сақталып және подпись қойылып тұру керек. Енді егер де сізге өзгерту керек болса, мысалға, мына жерде изменить деген бар. Осымен өзгерте аласыз. Бірақ та қай уақытқа дейін өзгерте аласыз. Егер де бухгалтер расчет жасамаса, тогда сіз изменитті баса аласыз. Егер де мына документке бухгалтер уже расчет жасап қойған болса, тогда сізде удалить, изменить деген кнопкалардың барлығы осындай мынау плюс-минус сияқты бесцветный болып қалады. Яғни сізде бұл документке уже доступ жоқ, сіз ештеңені өзгерте алмайсыз. Сондықтан да бухгалтер пока расчетін жасағанша, сіздерде возможность бар өшіріп қосуға. Тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Жаңағы подписать деген жерге ше, артықшы директорды таңдайды ғой, иә? Директорды таңдайды, директорды таңдайсыздар. Мысалы, 1С'те андай бар ғой, қате кетіп қалса, мысалы, обратно қайтарып жіберетін табель ше, сондай жоқ қой жақта? Жоқ. Сонда бір-екі жерінде қате кетіп қалса, кетіп қала ма, солайына есептеліп. Бухгалтер есептемесе қайтып келеді. Бухгалтер егер де мысалға расчет жағынан дұрыс болмаса, тогда бухгалтер сіздерге айтады, табельді дұрыстаңыз, потому что расчет шықпай жатыр деген сияқты. Сол кезде сіздер дұрыстайсыздар. Мен мысалға 6 болу керек болса, мысалға 7 қылып салып қойып дегендей сондай болады кейде бір байқамай басып қойып. Жоқ, оны система олай істей алмайды, тек қана сол бухгалтер жақта есептелген кезде ғана сіздің табеліңізді қайтарып береді, былайынан оны көрмейді сіздің, чтоб ошибка жібердіңіз деген сияқтыларыңызды. Айтсаңызшы. Қойып қойсаңыз тұра берсін, ештеңе етпейді. Ошибка болып, егер де бухгалтер ошибка десе, мына жақтан қайтып өңдеуге бола ма? Иә, бухгалтер сізге өзі доступын ашып береді қайтадан. Доступты ашып береді, сосын кейін сізде уже изменить деген кнопкалар басылатын болады. Сол кезде сіз өзгерте аласыз. Егер ол расчет жасап жіберіп қойса, қайтпайды?
жоқ, қайтпайды, тогда расчет жасап жіберіп қойса, тогда сіз Соған онда дейін корректировка жасайсыз немесе. Егер де андай, расчет жасауға дейін істеу керек екен иә, онда, иә. түсінікті. Сіздерге түсінікті болды ма бүгінгі сабақ? Видео урокты чаттарға жібереміз. Сол жерден қарап көресіздер. Тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Осы анау мұғалімді іздеген кезде можно торғын быстро найти, а то бәрін бүйтіп қайттан бүйтіп отырасыз списоктен. Тез табатын не бар ма? Әрине метод. Табельде емес, вообще. Показать список Нет. дейсіз, міне қараңызшы, осылай сізде список шығып тұрады ғой. Қалай іздеу? Мына жерде получить данные деген тұр, көрдіңіз ба? Получить данные деген бар. Осыған басасыздар. И фамилия дегенге апарасыз. Галочка ештеңе қоймайсыздар. Тек звездочка қоясыз, 2 звездочка қоясыз, и соны ортасына жазасыз фамилиясын. Фамилиясын толық жазбасаңыз болады, тек қана бастапқы әріптерін жазсаңыз болады. Мысалға, Сәрсенова деген сияқты. Осылай жаза саласыз. И окей деп басасыз. Сізге өзі система тауып береді, мысалға, осылайынан. И окей деп қойыңыз. Түсінікті. Тағы кімде қандай сұрақ бар? Сұрақтарыңыз болмаса, тогда бүгінгі Zoom сабақты аяқтаймыз. Сау болыңыздар. Түсінбеген жерлеріңіз болса, чатқа жазыңыздар. Не болмаса, личкамызға жазыңыздар. Бірақ желательно негіз чатқа жазғандарыңыз дұрыс. Себебі личкада иногда біз үлгермей жатамыз. Ответ беріп. Сұрақтарыңыз болмаса, онда сабақты аяқтаймыз. Сау болыңыздар. Видео урокты чаттарға жібереміз.